Тікелей эфирде информ бюро. Тұрсынбек Қабатовтың көлігімен адам қағып кетті деген ақпарат кешеден бері әлеуметтік желіде жаппай тарап, оған қатысты танымал әзілгештің өзі жауап берді. Қабатовтың сөзінше, адам қағып кеткен көліктің рөлінде өз емес, көмекшісі отырған. Бір жыл бұрын Қарағанды тас жолындағы көлік апаты кезінде Нұра ауданының 34 жастағы тұрғыны қайтыс болған екен. Қарағанды облыстық полиция департаменті қылмыс құрамы жоқ болғандықтан ол оқиғаға қатысты іс тоқтатылғанын айтты. Яғни қымбат Lexus көлігін тізгіндеген Қабатовтың көмекшісі жазаланбайды. Сөздерінше қайтыс болған азамат жолдың бетіне шығып кетіп ереже бұзған көрінеді. Алла тағала куә, мен бұл істің басында болған емесмін. Бұл оқиғаның басында мен мүлдем болған емеспін. Бұл бір жыл бұрын, осыдан 2019 жылы қазан айында болған оқиға. Көмекшім, жанымда жүрген музыкантым кешке қолым келіп менен көлік сұрады. Бір жұмыстармен бір жерге барып келейін деп едім. Енді ойымда ештеңе жоқ. Оның арты бұлай аяқталатынын шыны керек білген жоқпын.